Күні кеше Қызылордалық Қайсар ел кубогының ширек финалдық ойынында Шымкенттің Ордабасын қабылдады. Жартылай финалға жолдаманы сарапқа салған матчта жеңімпаз пенальти сериясында анықталды. Орталық алаң 4000 жанкүйер. Қайсар мен Ордабасы арасындағы ойын осындай атмосферада өрбіді. Тиісінше Қызылордалықтардың қызу қолдауын тапқан қасқырлар алаңға тек жеңіс үшін шықты. Матчтың бірінші бөлігінде қос тарапта бір-біріне алма кезек қауіпті шабуылдар ұйымдастырғанымен есеп ашылмады. Ал екінші тайм басталғанда ойын өрнегі басқа жүрбіді. Алғашқы 45 минутта қарсыластардың қырсырын аңдаған алаңдағы командалар өзгеше тактикамен шабуылдай бастады. Дегенмен жүйелі шабуылдар ойынның тек 56 минутында нәтиже берді. Қақпалдағы қарбалас сәтті өз пайдасына шешкен Всеволод Садовский матчтағы бірінші голды салды. Ал өз қақпасына алғаш болып гол жіберіп алған жерлестеріміз олқылықтың орнын толтыруды көздеді. Қайта-қайта қауіпті қарымта шабуылдар жасап, қарсыластар қақпасына бірнеше соққы бақтады. Қайсар ойынның 75-ші минутындағы таблодағы есепті теңестірді. Голдың авторы Амал Сейітов. Минут түгесілгенде командалар тең тарқасты. Ойынның негізгі бөлігіне қосылған жарты сағат экстра таймда голсыз аяқталды. Сонан соң матч соңындағы пенальти сериясында қасқырлар 4-1 есебімен жеңіліс тапты. Қайсар сапынан Руслан Сахалбаев пен Абылайхан Төлегенов мүмкіндіктерін мөлт жіберді. Қайсар 1-ші лигадағы ойынын 3-ші қыркүйекте сырт алаңда оқ жетпеспен өткізеді. Мақсат Қарбай, Санжар Мансұр, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.